Теп-тегін кіретін мекен. Әкесі баласына: балам, білесің бе, негізінде жанатқа адам тегін кіреді, ал тозаққа кіру ақылы. Тіпті үстемей ақымен десе де болады. Баласы: ол қалай әке, дейді таңғала. Иә балам, тозақ оты тегін емес. Мысалы, кім құмар ойын ойнаса, ақша төлейді, арақ ішсе де ақысын төлейді. Зина да тегін емес, насыбай да теңге тұрады. Қыдырсаң да пұлын төлейсің. Ал жанатқа кіру тегін. Қарашы, намаз оқу тегін ғой. Ораза тұтату да теп-тегін. Аллахты зікір етсең де ешкім ақы сұрамайды. Аллахтан қорқып харамға көз салмау тегін. Тіптен мешітке кіру де тегін. Ендеше неге тегін жанатты тұрғанда тозаққа төлеп кіреміз, ойланшы.